алейкум, құрметті оқушылар бүгін сілермен біргелікте кезектегі геометрия сабағын бастаймыз бүгінгі өтетін темамыздың аты әме олар һәм қолданулары кітабыңыздың бір сегізінші бетінде әзиз оқушылар суаққа со үс күнге өткен геометрия сабақымыздағы өтілген темалар бойынша өздеріміздің білімдерімізді сынап көреміз һәм соған байланысты шынығуларды исапап көреміз демек кітабымыздың бір жүз сегізінші бетінде бірдің бірі есабында мынандай төмендегіше мәселе берілген бірінші мәселені жақсылап түсініп аламыз екі турының кесілісуінде төрт мюш пайда болады демек бірінші суретте екі тур берілген аа б турлары демек турлар кесіліскеналары бір екі үш төрт миш пайда болады бізге берілген төмендегі берілген кестеде әр бір адан бастап еке шейіні сорауларға шартке сәйкес келуші бірден басқа беске шейінгі жуапларды сәйкес қойымыз керек бірінші сорауда а сорауында бір меші үші мешіне тенгі Яңи, бір мешіпен, үш мешіне тең берілген яғни бір меш пен үш меш тең болатын болса онда олар вертикал мешілер болады демек оған сәйкес қоятын мешіміз вертикаль мешілер демек бесінші жуап екіншісі б меш екіге меш үш мешін қосқанда бір жүз сексен градус болады енді суретке қараймыз екінші меш пенен үшінші мештің қосындысы бір сексен градус әм олар турның бір тәребінде жайласқан екінші таребінде бір мен төрт м бір таребінде жайласқан демек олар қоңсыслас мешелер болады демек бжтың жауабы үшінші бәнт болады үшінші сұрауымыз сы сұрауында демек меш бірге мәнісі тең болады меш екіге тоқсан градусты қосқанда Демек қараймыз, меш 2-ге 90 градус ұсқанда, ол бір мешке тен болады. Демек, бір мештің қарымы қарсы 3 меші, 3 мештің мәнісі 4 мешіне 90 градусқа тен қосқанда тен болады меш. Демек, онда бірінші жартымыз тұрыс келеді. Дабандында меш 2-ге меш 4-ті қоссақ, ол 260 градус болады. Бізге белгілі қарымы қарсы мештілер тен болады. Онда меш 2 мен меш төрт тең болатын болса олардың қосындысы бір жүз отыз градус яғни әрбір меш отыз градустан болатын болса олар доғал меш болады олардың қарама қарсындағы бір һәм үшмешлері меш болады демек он т жауабыныз жауабы төрт болады үшінші сорауымызда е а, е сорауымызда меш үш тең 90 градус берілген бұл жерде егерде бір меш тоқсан градус үш меші тоқсан градус болса онда бір мешде тоқсан градус бір мешмен екі меүш тең төрт мешем тоқсан градус болса онда мештердің бәрі тоқсан градус болады онда е еың сұрауы е сұраудың жауабы екінші бн яғни екі жауабы болады демек біз таблицаны толтырдық енді келесі сұрауға өтеміз демек кітабыңыздың бір тоғызыншы исабында төмендегіше есап берілген яғни бірінші шартымен танысып аламыз үшмешіктің төбелері радиусlаrы 6 сантиметр, 7 сантиметр, ham 8 сантиметр болған, һәм жүп-жүпті менен орнatig'un үш шеңбер орайында жатыпты бұл үшмешіліктің периметрін табың енді бұны шешу үшін бірінші суретке қараймыз демек а бұлсы үшмешілік берілген үшмешілік демек үшмешілктің төбелері бірме бір -мебір бір бірімен дүгісетұғн үш үш шеңбердің орайында жатыпты демек оған қарап тұрып берілгенлер аламыз бізге берілген бірінші а төбесі жайласқан шеңбердегі радиусы 6 сантиметр деп алдық Бұл радусы б төбесі жатқан шеңберді 7 сантиметр р екі үшінші с жатқан шеңбердің радиусын демек 8 сантиметр деп белгілеп алдық онда үшмешіліктің тәреплері а R1 қосу R2 болады. BC тәрепі R2 қосу R3 үш болады. Үшінші тәрепі A тәрепі R3 қосылған R1 болады. Демек, біз бір бізге талап етілген табуымыз керек болады. Берілген A B үшмешліктің периметрі. Шешілуі. Демек, шешілгенде берілген үшмешліктің тәрепілері табуымыз керек. Демек, бізге белгілі үшмешіліктің периметрі олардың тәріплерінің қосындысына тең болады демек абысы үшмешілігінен а б тәрепі эр бір r 2 екінің қосындысы орныларына қойсақ алты қосу жеті тең он үш болады Бұсы с тәрепі екі қосу r үш тең болады жеті қосу сегіз тең 15 сантиметр ал үшінші тәрепі а сы үш қосу эр бір Деген 8 6, 14 болады. Демек, берілген үшмешіліктің, яғни, берілген үшмешіліктің периметрі барлығын тәріптерін қосқамызда 42 сантметр. Демек, біздің берілген кесабымыздың жуабы 42 сантметр, яғни, берілген жуаптарын ішіндегі дұр жуап дұрс болады кен. Кейінгі мәселені көреміз. Демек, кітабымыздың 11-ші бірінші есабы бұнда төмендегіше беріледі трапецияның ұлтаны екіншісінен сегіз сантиметрге ұзын орта болса он сантиметрге тең трапецияның кіші ұлтанын табу деек бұл жерде берілген осы жауаптың ішінен дұрыс жауапты табуымыз керек бізге белгілі трапецияның суретіне қараймыз демек трапецияның екі ұлтаны бар ал оның орта болатын болса осы екі ұлтанның қосынысының ярмысына тең болады енді берілгелерді таллап аламыз бірінші берілгені бізде абысы трапеция бізге айтып қойыпты трапецияның үлкен ұлтаны кіші ұлтаннан 8 сантиметр ұзын ал ортасы сызығы болатын болса 10 сантиметрге тең табуымыз керек Бұлсы яғни кішкентай ұлтанды шешілуі біз білеміз трапецияның ортасызғы МН үлкен ұлтаны а б менен кіші ұлтаны б сны қосып екіге бөлсек онда трапецияның ортасызығы пайда болады демек берілгенлерді орнларына қойсақ онда төмендегіше ә, асыл қалады яғни он тең бөлшек бөлшектің алымында б с қосу сегіз қосу б с бөлінген екі баст орындасақ бсмыз алты сантиметрге тең екені келіп шығады демек берілген мәселеміздің жауабы 6 сантиметр яғни с сұрау дұрс жоп болады екен енді келесі сұрауға өтейік кітабымыздың 1.14-ші төртінші нандай деп берілген бірінші жақсылап түсініп 9-ші суреттегі үшмешіліктің майданын табы демек суретте 9-ші сурет көрсетілген демек соған қарап тұрып біз берілгелерді тауып алуымыз керек берілгені а бс демек а бс қоса тәрепү 5 см-дік Ал а-сы 2 см, т 4 см. Демек біз тауымыз керек берілген үшмешліктің майдан, яғни yani, а-сы үшмешліктің майданын. Біз білеміз, шешу үшін бірінші үшмешліктің майданын қандай формуламен есептауымыз керек? Яғни yani, бұл жерде S 2/1 a-сы көбелген b-да. Яғни ұлтанның көймесіне тең болу керек бізге бұл жерде белгісіз қызыл реңмен берілген үшмешіліктің бейкілігін тауып алуымыз керек ал бізге ұлтаны белгілі демек үшмешіліктің бейкілігін тауымыз үшін СДБ пипакор теоремасын қолданамыз яғни Пипакор теоремасына не айтылған демек егерде тур үшмешілікте гипотенузаның квадраты қалқан екі катеттің квадраттарының қосындысына тең яғни бізде бұсы квадрат тең квадрат қосу бұды квадрат Бұнан біз өзімізге керек болған бұды д тарифін табатын болсақ төмендегіше формулаға ие боламыз Бұды тең бұсы квадрат минус дұсы квадрат демек белгілеулерді б дның һам д с ның қойғанымызда демек 3 сантиметр пайда болады екен бұннан біз нені тауып алдық берілген үшмешліктің биіктігін тауып алдық енді ұлтаны ұлтаны асы болатын болса асы бұл а менен д с ның қосындысына тең демек бұны тауғаныз орыларына мән қойғанбызда 6 см болады енді үшмешілктің майданын тауы формуласының орны апарып қойсақ с тең а с көбейтілген б бөлінген екі болғандықтан демек орларына қойып аптап көргенбізде тоғыз сантиметрге тең болады екен бұнан берілген жуа, жуабымыз 9 сантиметр квадрат яғни Бұл жауап дұрыс болады екен енді сабағымыздың бір он жетінші мәселесін қарап өтейік демек бірінші жақсылап танысып аламыз Тәрепі алты сантиметрге тең болған квадратқа ішлей сызылған дөңгелек майданы табын. суретке қараймыз берілгені абс квадрат демек біз білеміз квадраттың барлық тәрепелері тең болады демек а тең алты сантиметр болатын болса а онда аб б сыдыға, ға с тең болады енді табуымыз керек дөңгелектің майданын дөңгелектің майданын табуымыз үшін формуласы пи квадрат болады енді дөңгелектің радиусын табуымыз үшін берілген барлық тәрепілер тең болғандан кейін радиус қалеген тәріпінің ярмысына тең болады демек абыны екке бөлсек онда үш сантиметр болады демек орларын апарып қойсақ s тен P -R квадрат яғни онда 3-тің квадраты 9, демек жауабы 9 сантиметр квадрат бұл берілген мәселеміздің жауабы абан тең болады екен енді және бір мысал көріп өтеміз сабақлығымыздың бірдің жиырмаыншы мәселесі демек онда мұнан деп айтылған диагоналлары 24 см сантиметр м 18 сегіз сантиметр болған ромбының периметрін табың бұнда да осы мәселеге байланысты болған 5 шуап берілген ұсы 5 шуаптың ішінен дұрыс шешімді тауымыз керек Оның үшін суретке қарап тұрып берілгенлерді жазып аламыз бірінші суретте абысыды ромбының суреті көрсетілген Бұйырды асы а асы диагоналы 24 сантиметр бұды 18 сантиметр Асы үлкен диагонал өді кішкентай диагонал деп аталады демек табу керек ромбының периметрі демек ромбының барлық тараптері тең болғандықтан онда а б СД, АД с бәрі тең болады ромбының диагоналдары тура емес жасап кесілді һәм кесілдісі нұғаында тең екіге бөлінеді делінген онда біздің асы диагоналымыз екі бөлікке бөлінеді О, а, ағам осы, демек еке өттен болады екі тәрепті, бұды деге алалымса, оны қатында тен екке бөлінеді, онда да бұ, оымен, бұды өзара тен болады. Бүйерде осы тен болады асының ярмысына, яғни ол 12 сантиметр болады, одымыз болатын бұлса, бұдының ярмысы, яғни 9 сантиметр болады. Енді, біз өзімізге қалеген, үшмешіліктің біреуін аламыз мейлі бізге со ды үшмешілігін алайық демек СО-ды үшмешілігіне пифагор теоремасын қолданамыз онда тур үшмешіліктің гипотенузасы қалған екі катеттің квадраттарының қосындысына тең деген бізге с д ны табу керек болатын болса с ды тең коң о ды квадрат қосу о квадрат берілгенлерді орнларына қойып көрсек онда с дымыз 15 сантиметрге тең болады екен біз ромбының периметрін табуымыз керек еді демек бізге ромбының тәрепі 15 см болатын болса төрт тәрефінің көбі... қосындысы демек төртке көбейтсек 60 сантиметр болады онда бұл мәселемізің жауабы 60 сантиметр яғни б тең болады екен енді құрметті оқушылар күнменгі өтілген сабақтарымыз сізге түсінікті болған болса онда сіздерге үй тапсырмасы. мен таныстырып өтемен демек математика сабақлығының бір жүз сегізінші бетінде бірдің ексі, бірдің төрті бірдің алтысы һәм бірдің сегізінші мәселерді орынлау үйге тапсырма болады бүгінгі сабағымыз сіздерге түсінікті болатын болса онда бүгінгі сабақылымыз жұмақылаймыз келесі сабақта көріскенше сау саламат болыңы